Тыңдамасаң, телефоныңды алып қоям. Айару. А то қазір ұрсамын мен. Мені тыңда лучше. Туя. Әкел. Бар, барып кел, Каспиймен лақтырып жіберемін саған. Қазір енді киімді киіп алайын, да? Уф. Міне. Осылай ұрысып тұрмасам тыңдамайды енді. Так, мен кеттім. Мәссаған. Так, мен не алайын деп едім? Туф, ұмытып қалдым, қазір мамаға звондаймын. Алло? Алло, алло, Айару. Мам, мен деген, мама, мен деген пицца алайын ба? Өзің қара енді, ала шеш. Жақсы. Онда деген, мен қазір алып алайын, сосын барып үйге барам. Сосын мұнда котлет па бірдеңе бар екен, тоже соны алайын, иә? Иә, Ақшаң алшы. жоғалып кететін болды ғой. Аха. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Маған деген, 2 штук пицца беріңіз, пепперони, и потом үстінде бір несі бар. Короче, тұздалған ба бірдеңе. Жақсы, маған осыны салайын. Ой, басқа пакетке салынып кетті, жарайды. Осыны, сосын мен мынандай түрін жаратпаймын, сондықтан осындай түрін аламын. Ойбай, мына жерде кісі көп қой. Әрі тұрасыздар ма? Жақсы. Жарайды. Так, маған котлет беріңіз. Жарайды. Так, осы екен. Аха, менде наличкамен жоқ, сондықтан Каспиймен төлеймін. Аха, төледім. Короче, енді үйге бару керек. Фу, мына жерде кісі көп қой. Еще мен жүрегім айнып кетті. Кету керек сразу. Ойбай, менің сериалым басталды, қосайын. Әнекей. О, мәссаған, анау Эверин ба, кім еді? Сол тұрмысқа шығып па? А, күн жаман жанып тұр ғой. Ох, кеттім, су ішемін. Су. Ох. Ой, рахаттанып қалдым. Ой, келдім. Келдің бе? Қазір ана жаққа орналастырып алайық. Достар, мен осы серияны қысқартып түсіруіме тура келді. Сондықтан айып етпейміз, лайк басып кетеміз.